Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы тонирлеу. Мақсаты тонирлеуді қарастыру. Ең алдымен құрылатын материалдың түстық құраушысын баптап алу керек. Бұл эмбиен, диффуз және спекуляр түстері. Мына суретте көріп отырғанымыздай осы үш түстің орналасуы көрсетілген материалдар картасы. Осы компоненттердің кез келген өзгерту үшін түсті таңдау терезесін пайдалану керек. Оны шақыру сәйкес түймеге келіп сол жақ шерту арқылы жүзеге асады. Қанықтық контрастлық қатынасын бұзбай түсті өзгерту үшін оттенок шкаласын қолданыңыз. Насыщенность шкаласы түсті қанықтандыру, баяулату үшін ыңғайлы. Ресет түймесі түстік баптаудағы соңғы өзгерістерді жоққа шығару үшін керек. Өзгерістерді эмбиен, диффуз, спекулярда бір мезгілде байланыстыру үшін блокировканың сәйкес түймесін қосу керек. Әрбір түстік құраушы текстура картасымен байланысуы мүмкін. Олардың баптамасын шақыру үшін түстердің оң жағында орналасқан рельефті түймелер қолданылады. Айналық білікті баптау үшін айналық біліктер қолданылады. Айналық білік өлшемі мен қанықтығын орнату үшін екі білік деңгейі, яғни жылтырақтық деңгейі және глянцтық параметрлері қолданылады. Әдетте қажет нәтижеге жету осы екі есептегішті біріктіріп, бірнеше қолдану арқылы жүзеге асады. Софтен параметрі өте қатты және тікенді айналық білекті есептегіш санын 0,5-тен 1-ге дейінгі аралыққа орнатқанда тегістеуге мүмкіндік береді. Параметрлердің келесі self-illumination тобы материалдың өзіндік жарықтануын варьерлеуге мүмкіндік береді. Егер таза визуалды баптау қажет болса, онда түс жалаушасын оң жақта орналасқан палитрамен бірге қолдану керек. Есептеуіш мәні бойынша дәл баптау үшін жалаушаны өшіріп қою керек. Және соңғы түссіздік есептеуіші материалдың түссіздігін баптауға мүмкіндік береді. Самосвечение және непрозрачности есептеуіштерінің мәндері 0-ден 100 бірлікке дейінгі аралықта болады. Сонымен қатар 0-дік мәні өздігінен жарқырайтын және түссіз материалға толықтай сәйкес келеді. Параметрлердің сипатталған топтары тонирлеудің үш тобы типі үшін толықтай сәйкес келеді. Бірақ Орен-Найяр-Блин алгоритмінің қосымша бір баптау тобы бар. Advanced Diffuse. Оған материалдың жарықталған және көлеңке түсетін екі жағының қатынасын өңдегенде үлкен иілімділікті беретін екі диффуз лейбл және рауфнес есептеуіштері кіреді. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.